Туған жерден жырақта жүрген қазақ балалары ата мекенге келгенде ат басын тірейтіні дүниежүзі қазақтарының қауымдастығы үйі. Бүгінде шетел қазақтары бас қосатын жалғыз мекен емес. Дүниежүзі қазақтары шеті мен шегі жоқ ғаламтор кеңістігінен өзгеше қауымдастық құрып жатыр. Европа мен Түркияда қазақтар, әсіресе Европада қазақтар өте қарқынмен, өте жақсы бірнеше сайттарын ашты. Барлық жаңалықтарды, болып жатқан оқиғаларды, еңбер жағы кім қайтыс болып жатыр дегенде дейін сол сайттарына салатта сол арқылы бір-бірімен байланыс жасап отыр. Жер шарының түкпір-түкпіріне тарыдай шашылып, туған елден жырақта тұрған жердің заңымен ғұмыр кешіп жүрген қазақтар өз тілін, өз мәдениетін, салты мен санасын сақтап қалудың бірден-бір жолын жаңа технологиялардан тауып отыр. Жалпысы ақпарат жағынан Қазақстандағы ақпаратқа қарап бетсегісі келеді. Яғни мәдениет саласынан да, ақпарат саласынан да, рухани саласынан да, спорт саласынан да біз өзіміз шетте өмір сүріп отырған қазақтың бәрі, жаңағы өзінің сана сезімі бәрі Қазақстанға қарап соған еліктеп, солардан жақсы бір нәрсе көрсе, соны ары қарай дамытып деген сияқты өзінің рухани құндылықтарын сол арқылы жалғастырғысы келеді. Наурыз айында Алматыда өткен блок құрылтайға шеттегі қандастардың сәлемін арқалай келген блогшы ешкімнен ықпай, саясаттан қаймықпай мұң тілегіңді жеткізудің бірден-бір жолы блог жүргізу екенін айтты. Блоктың жаңа өзің айтып отырған ерекшелігі ұлттық құндылықта олар өзінің ойын, азаматтық ойларын ашық айтылады. Олар ешбір заңға бағына бермейді. Олар жаңа үлкен біреудің арыздан ерекше бір несіне жанына тимесі болды. Өздерінің қазақи құндылықтарын насихаттауға жаңа блогшылардың әсері орасан мол. Әйтсе де сайт пен блог қазақтыкі болғанымен өз мемлекетінің заңына бағынбай қоймайды. Тіпті әліпби мен тіл тұрғысынан алғанда да. Шетелдегі қазақтар Қазақстанды білмейді, Қазақстанды хабар ала алмайды. Қазақ тілін ұмытып жатыр. Біздер жастар кездескенде француз тілімен сөйлесеміз. Айтер Гюкай бір сөзінде адам ағаш сияқты, руханият оның тамыры. Тамыры мықты болмаса, ағаш дауылға төтеп бере алмайды деген ойдың ұшығын шығарды. Осы мақсатта ең танымал әлеуметтік желі Фейсбукте Париж қазақтарының қауымдастығын құрып, сол арқылы Европада қазақ балаларының басын бір жерге жиып, өз тамырына үңілуде. Түркияда қазақтары бар, Еуропа қазақтары бар, Қазақстан қазақтары бар, Қытай қазақтары бар. Еуропада да Қазақстаннан келген студенттер бар, Қытайдан, Монголиядан. Одарға менен де кездесеміз, одардың сайтына да қараймыз, одардың жазғанын да біздің сайтта көрсетеміз. 2010 жылдың сәуірінде дүниеге келген бұл қауымдастық бүгінде 538 адамның басын біріктіріп отырса, олардың 68% 18 бен 34 жас аралығындағы жастар құрайды екен. Бұл жерге жиналғандардың басты істеп жүрген шаруасы қазақ тілін үйрену. Pour regarder sur le programme Madrissia, c'est cette interview. Je remercie en tout cas pour le temps que vous m'avez accordé. Merci, au revoir. Монголиядан келген Өмірбек өз жобасының негізін social media, яғни жаңалықтарды әлеуметтендіру деп атайды. Алдыға қойған мақсат зор, ата-баба мұрасын келер ұрпаққа жеткізу. Осы мақсаттың үдесіне шығу жолында Өмірбек білімін де, білігін де аяп қалмақ емес. Қазылай.com-ға келсек, ол қазақ жаңалықтарын әлеуметке таратады. Қалай дегенде, Америкадағы, Еуропадағы, Қытайдағы, Монголиядағы қазақтар Қазылай.com-нан Қазақстанның жаңалығын ала алады. Қазақ жаңалықтарын Қазылай.com-нан ала алады. Әр түрлі түпнұсқасынан, сурет, видео, текст, осы түпнұсқасынан ала алады. Қай елде болмасын, қай әліпбимен болмасын, сайт пен блог жүргізіп жүрген қазақ азаматтарын толғандыратыны қазақ тілінде контент жасау мәселесі. Қазақ әлеуметтік желісі тек қана қазақ тілінде болса екен деп армандайды.